Сәлем достар, бүгін өте маңызды, көпшілік біле бермейтін, бірақ көп адамда кездесетін бір жайсыздық жайлы сөз қозғаймыз. Ол желкеде жиналған тұз, яғни мойын мен арқа тұсындағы ауырлық, керілу, сыздап ауыру сезімі. Бұл жайсыздық сізге де таныс па? Бүгін сіздерге үй жағдайында жасап көре алатын, әрі небәрі 3 күнде оң нәтиже беретін тиімді әдістерді айтып берем. Бұл әдістер халықтық емге сүйенген, бірақ дәрігерлер де қолдайтын қауіпсіз тәсілдер. Қолдануға оңай, еш зиянсыз. Алдымен түсініп алайық, бұл тұз қайдан шығады өзі? Халық тілінде тұз жиналып қалды деп айта береміз ғой. Ал шын мәнінде бұл мойын омыртқасындағы тұз бен кальцийдің жиналуы, остеохондроздың бастапқы белгісі. Яғни бұл жағдай қан айналымының нашарлауынан, көп қозғалмаудан, компьютер мен телефонда ұзақ отырудан, дұрыс тамақтанбаудан және суды аз ішуден пайда болады. Жасқа қарамайды, қазір тіпті 25-30 жастағы жастардың өзінде бар. Симптомдары: мойын сыздап ауырады, басты бұру қиындайды, желкең тастай қатып тұрады, бас ауырып, көз бұлдырауы мүмкін. Бірақ уайымдамаңыз, бұл жағдайды үйде емдеп көруге болады. Ең бастысы әрекет жасау керек. 3 күндік емдеу жоспары. Бірінші күн тазарту және алғашқы массаж. Таңертең аш қарынға 1 стакан жылы су ішеміз. Оған жарты лимонның шырынын қосып ішу өте пайдалы. Бұл ағзадағы токсиндерді шығарып, зат алмасуды жеделдетеді. Одан кейін желкеге тұзбен массаж жасау керек. 1 ас қасық ірі тұзбен, 1 ас қасық күнбағыс немесе зәйтүн майын араластырып қоспа жасаймыз. Осыны желкеге жағып, саусақтың ұшымен жеңіл уқалап 10 минут массаж жасаймыз. Кейін жылы сүлгімен орап 20 минут жатып демаламыз. Кешке жатпас бұрын жеңіл мойын жаттығуларын жасаймыз. Басты оңға солға, алға артқа баяу бұру, иықты жоғары көтеріп түсіру. Бұл қан айналымын жақсартады. Екінші күн жылы компресс және дұрыс тамақтану. Бүгін мойынды қыздыру маңызды. Картопты қайнатып, езіліп пюре жасаңыз. Дәкеге салып, сәл суытып, желкеге қойып 20 минут ұстаңыз. Басқа бір тәсіл: қыша сылағы қан айналымын жақсартып, тұзды ертеді. Осы күні майлы, тұзды, қантты тағамдарды жеуден бас тарту керек. Оның орнына көкөністер, көк шөп, лимон қосылған су ішіңіз. Күніне кемі 2 литр таза су ішіңіз. Тұз ағзадан су арқылы шығады. Кешке мойынды тағы уқалау ұсынылады. Қарапайым күнделікті креммен де массаж жасау жеткілікті. Үшінші күн табиғи жақпа және жаттығу. Бұл күні таңертең жаттығудан бастаймыз. Мойын мен иыққа арналған қарапайым 5-10 минуттық жаттығу жеткілікті. Сосын табиғи жақпа дайындаймыз. Ара балы, үгітілген зімбір, шымшым тұз. 1 шай қасық бал, жарты шай қасық зімбір, аздап тұз қосып араластырамыз. Осыны желкеге жағып 15 минутқа қалдырамыз. Кейін жылы сумен жуып тастаймыз. Бұл қабынуды басып, шеміршекке жағымда әсер етеді. Кешке мойынды жылы сүлгімен жауып, тынығып, жақсылап ұйықтау керек. Бұл әдісті 3 күн қатарынан жасаған адам міндетті түрде оң өзгеріс байқай бастайды. Желкедегі ауырлық жеңілдейді, бас ауырмайды, иық босап, ұйқы тыныш болады. Бірақ ескерту: егер ауру созылмалы болса, не бірнеше апта бойы кетпей тұрса, міндетті түрде дәрігерге қаралыңыз. Халық емі бастапқы кезеңге ғана жақсы көмектеседі. Алдын алу үшін не істеу керек? Күніне кем дегенде 15 минут мойын жаттығуын жасау, су ішуді ұмытпау, тұзды, майлы тағамдарды азайту, компьютер алдында әр 40 минут сайын бой жазу. Міне, осылайша үй жағдайында қарапайым тәсілмен 3 күнде мойныңызды жеңілдетіп, желкедегі тұздан құтылуға болады. Егер сіз осыны жасап көрсеңіз, міндетті түрде пікір жазыңыз. Нәтижеңізді білгім келеді. Видео ұнаса лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Денсаулығыңыз мықты болсын.